Көптеген елдерде қызылша жұқпалы аурулардың арасында әлі де көш бастап тұр. Мамандар оны адамдардың басым бөлігі әлі де оған қарсы вакцина алмағанымен байланыстырады. Біздің емханаға тіркелген халықтың арасынан 63 адамның қызылшамен ауырғаны анықталды. Негізінен балалар көп ауырады. Олардың арасында екпе алғандар да, екпе алмағандар да бар. Дәрігердің айтуынша, қызылша кез келген жастағы адамның өмірі мен денсаулығына қауіпті. Дегенмен иммунитеті қалыптаспаған бір жастан 5 жас аралығындағы балалардың ауырып қалу тәуекелділігі жоғары. Онымен балалар көп ауырады деген қалыптасып қалған пікірге қарамастан, қызылшаның балалық шағында екпе алмаған үлкендерде ауыр өткізеді. Қызылшаны спецификалық емдеу тәсілі жоқ өкінішке қарай. Сондықтан одан қорғанудың тиімді жолы иммундау. Яғни Қазақстан Республикасы екпе салдырудың ұлттық күнтізбесі бойынша вакцина алу. Сол күнтізбеге сәйкес бірінші рет бір жастағы балаға екпе салынады. Екінші рет 4-6 жас аралығында екпе салдыруға жет. Вакцина денсаулыққа қауіпсіз және вируспен күресуге көмектеседі. Қызылша сонымен қатар тыныс алу жолдары арқылы таралатын вирустарды қоздырады. Оның алғашқы белгілері суық тиген кезде болатын белгілерге ұқсас. Кейін тек 4-5 күннен кейін пайда болатын қызыл бөртпелер оның жедел респираторлық вирустық инфекциялық ауру емес екенін көрсетеді. Сондықтан аурудың алғашқы белгілері байқалған кезде бірден дәрігерді үйге шақырған абзал. Дене қызуы көтеріліп, тамақтың жыбырлауы пайда болады, мұрыннан су ағып, мұрын бітіп қалады. Дегенмен қызылшаның басты белгісі денеде бөртпелердің пайда болуы. Бұндай жағдайда науқас бірден учаскелік дәрігерге қаралуы тиіс, және дәрігерді үйге шақыру мүмкіндігі де бар. Өңіріміздегі эпидемиологиялық жағдайдың тұрақсыздығына байланысты біздің емханада қызылшаға қарсы қосымша иммундау жүріп жатыр. Иммундауға қызылшаға қарсы екпе алу мәртебесіне қарамастан 6 айдан 10 ай 29 күн арасындағы сәбилерді және 2 жастан 4 жас 11 ай 29 күн арасындағы балаларды әкелуге болады. Бұл жұқпалы ауру созылмаулы ауыр ауру түрлеріне кей жағдайда тіпті өлімге әкеліп соқтыруы мүмкін.